Саламатсыздар ма, құрметті білім алушылар. Бүгінгі біздің құрылыс машиналары мен жабдықтары пәні бойынша қарастыратын дәрістік сабағымыздың тақырыбы құрылыс машиналарын туралы мәліметтер. Бұл тақырып бойынша екі сұрақ қарастырамыз. Бірінші сұрағымыз құрылысты механикаландыру пәнін оқып үйренудегі оның маңызы және мақсаты. Екінші қарастыратын сұрағымыз құрылыс машиналарын бірыңғайлау, бірізге салу, біркелкі бөлшектермен жинау деп аталады. Мынау болашақ азаматтық, өнеркәсіптік құрылыс мамандары өздерінің біліктіліктерін игеру барысында құрылысты механикаландыру пәнін оқып үйренулері қажет. Бұл пәнді оқудың негізгі мақсаты құрылыс машиналарының құрылысын, олардың түрлерін, құрылымдарын, оларға тиесілі өнімділіктерді және оған көрсетілетін техникалық қызметтермен күтіп баптауды және қажетті жанар жағармайларды таңдай білу сияқты ең қажетті мәселелер қарастырылады. Енді бұл пәнді игеру барысында сіздердің бұрынғы өткен пәндеріңіз физика, химия, сызба геометриясы, теориялық механика, материалдар кедергісі, фундаменттер пәнінің тигізер ықпалы көмегі өте зор. Енді құрылыс машинасы дегенге анықтама беретін болсақ, құрылыс машинасы дегеніміз бір немесе бірнеше тораптар мен құрылғылардан тұратын және бір энергияны жылу энергиясын екінші энергияға түрлендірудің арқасында механикалық қозғалыс жасайтын және қажетті өзіне тиесілі бір функцияны атқара алатын қондырғыны құрылыс машиналары деп айтамыз. Құрылыс машиналары соңғы кездері машина жасау мамандарының дамытуының, жетілдіруінің арқасында құрылыс машиналары үздіксіз жұмыс жасау және бір машинада бірнеше қондырғыларды орнату арқылы бірнеше операциялар атқару мүмкіндігіне ие болып отыр. Енді бұл үздіксіз жұмыс жасаудың негізгі мақсаты құрылысты қарқынды жүргізіп, өзінің салу мерзімін қысқартуға бағытталса, екінші бір машинада бірнеше қондырғы орнату құрылыстағы жұмыстардың тиімділігін, олардың сапалы да тез атқаруына мүмкіндік береді. Енді оған мысал ретінде алатын болсақ, үздіксіз жұмыс істеуге арнайы әмбебап экскаваторларды алуға болады. Сосын бос сусымалы материалдарды, түйіршікті материалдарды тасымалдауға арналған транспортерларды қарастыруға болады. Ол транспортерларға соңғы күндері жетілдірудің арқасында бір транспортердің өзі екі түрлі, үш түрлі қызметті атқаруға мүмкіндігі бар. Яғни олар ожаулы немесе шынжырлы қондырғылармен жабдықталу арқылы жұмысты іске асырады. Мынау бір машинаға бірнеше құрал орнатудың мысалы ретінде қазіргі күнде өте практикада жиі қолданып жүрген автоманипуляторларды алуға болады. Ол өндірістің барлық саласында осы кезде өте жиі қолдануда. Автоманипуляторларды олар жүкті тасымалдаумен қатар ол жүктерді тиеуге, қажет жерге жеткізгеннен кейін түсіруге және керекті жерге орнатуға да мол мүмкіндіктері бар. Енді соңғы шыққан жетілген техникалардың біреуі құрылыста көп қолданатын мынау крандарды қарастыратын болсақ, жаңағы телескопты жебелі крандар. Телескопты жебелі крандар трубалы жебемен жабдықталған кішкентай алаңқайларда қызмет атқаруға икемделген, яғни оны іске асыру
трубалы жебелердің өзара бір-біріне кіріп орналасуының арқасында іске асыруға болады. Енді құрылыс машиналарын таңдау барысында, оны тиімді пайдалану барысында, ол машиналардың өзара ауыстырымдылықты мүмкіндіктерін қарастыру керек. Өзара ауыстырымдылықты дегеніміз, ол бір машинаның бөлшектерін, құрылымдарының, агрегаттарының өз орнына қосымша өңдеу операциясыз орналасуымен қатар, олар өзіне тиесілі қызметін сапалы жоғары деңгейде атқару алу қасиетін айтамыз. Өзара ауыстырымдылықты іске асыру тек қана мамандандырылған кәсіпорындар мен мекемелердің көмегімен ғана атқаруға болады. Енді өзара ауыстырымдылыққа жетудің ең бірінші талабы ол міндетті түрде стандарттаудың қатаң талаптарын сақтаудың нәтижесінде ғана іске асыруға болады. Енді өзара ауыстырымдылықты күрделі бұйымдарды пайдалану барысында екі топқа бөледі. Сыртқы өзара ауыстырымдылық және ішкі өзара ауыстырымдылық деп. Сыртқы өзара ауыстырымдылық мына күрделі бұйымдардың сыртқы пішіндерінің өлшемдерінің сәйкестігі, олардың дизайнерлерінің сәйкестігі және қызметтік параметрлерінің сайма-сай дәл келуі. Оған мысал ретінде электрлі қозғалтқыштардың сыртқы өлшемдерімен қатар оның параметрлік көрсеткіштері, айналу жиіліктері, қуаты және қандай ток көзіне қосылуға болады. Енді ішкі өзара ауыстырымдылықты қарастыратын болсақ, күрделі бұйымдардың ішінде орналасқан бөлшектердің, тетіктердің өзара үйлесімді орналасуымен қатар, олардың өзіне тиесілі қызметті жоғары деңгейде атқару. Бұл тек қана бөлшектердің үйлесімді өлшеуі, өлшемдердің жоғары деңгейде дәлдік деңгейде болуының арқасында ғана іске асады. Енді өзара ауыстырымдылықтың жалпы принциптері негізінен өлшем ұғымына кеп тіреледі. Өлшем дегеніміз кәдімгі сандық жағынан бағаланатын мөлшерді айтамыз. Өлшемдер мына техникалық мамандықтарда үш түрге бөлінеді. Номиналды өлшем, нақты өлшем және шекті өлшем деп. Нақты өлшем дегеніміз өлшем құралының көмегімен анықталған жарамды шектегі өлшемді нақты өлшем дейміз. Ол метр, сантиметр, дециметр сияқты өлшемдерді қарастырсақ, міндетті түрде өлшем құралымен анықталуы тиіс. Номиналды өлшем дегеніміз ол бастапқы өлшем, яғни ол өлшемді тек қана есептеу жолымен, яғни қаттылыққа, ұзақ жұмыс істеуге, беріктікке есептеу жолымен анықтап, оны артықшылықты, стандартты қатар бойынша таңдап алынған өлшемдерді номиналды немесе бастапқы өлшем дейміз. Номиналды өлшемдер инженерлік графикаларда D, N индексімен белгіленсе, нақты өлшемдер D, E индексімен белгіленеді. Ал шекті өлшемдерді D максимум және D минимум әріптері арқылы белгілеу қабылданған. Енді мына техникалық жағдайда құрылыс машиналарында негізінен қолданылатын параметрлерді үш топқа бөлуге болады. Бастапқы, негізгі және қосалқы деп. Бұнда бастапқы топтарға жататын көрсеткіштер ол машинаның бірінші қуаты, екінші оның массасы, үшінші оның өнімділігі. Бұл бастапқы басты көрсеткіштерге жатады.
негізгі параметрлерге машинаның топыраққа түсіретін меншікті қысымын жатқызуға болады. Оның машинаның маневрлігі, яғни еркін қызмет жасай алу, еркін бұрыла алу радиустерін қарастырады. Сонымен қатар машиналардың габариттік өлшемдері де негізгі параметрлерге жатады. Енді қосалқы параметрге жататын ол машиналардың бұзылу барысында, қайта жөндеу барысындағы техникалық қызметтер мен техникалық қызмет көрсетулерімен қатар оны жөндеудегі күрделі жөндеу барысындағы шарттар, сипаттамаларды қосалқы параметр есебінде қабылданған. Енді мынау құрылыс машиналарын пайдалану барысында тағы да негізгі терминдерді қарастыруымыз керек. Оған бірінші жататын шекті күй, екінші қызмет ету мерзімі, үшінші техникалық қор немесе техникалық ресурс. Шекті күй дегеніміз машинаның бастапқы пайдалануынан бастап оның соңғы жарамды мерзіміне дейінгі аралық уақытты айтамыз шекті күй деп. Машинаның қызметтік мерзімі дегеніміз оның бастапқы іске қосылғаннан немесе қайта күрделі жөндеуден кейінгі қосылуынан бастап жарамды шекті күйге дейінгі мерзімі қызметтік мерзімі деп аталады. Оған мысал ретінде техникаларда негізінен 8 жылдық қызмет ету мерзімі қабылданған. Ал енді техникалық қор немесе ресурс дегеніміз сол техниканың ең алғашқы қызметте пайдалануымен соңғы күйіне дейінгі сағаттық нақты қызмет ету мерзімдері жаңағы техникалық қор деп аталады. Осымен құрметті әріптестер, білім алушылар, өз пәнімді, тақырыбымды түйіндеп аяқтаймын. Рахмет, зейін қойып тыңдағандарыңызға.